Өзі адам баласы үш жақта өмір сүретін жалғыз жаратылыс. Мысалы, ешбір хайуанның өткен шағын болмаса өлгесін қайда барамын дегенде бір ойға салынып жүрген ешқандай несі жоқ. Адам баласы солай жаратылды. Адам жаратылды. Иә, адам жаратылды. Енді қараңыз. Өзі адамның ақылына, ойына осындай жаратушы тарапынан осындай ілім берілгеннен кейін, ол адам ойланбай тұрмайды. Мысалы, қараңыз, мына өмірге келгенге дейінгі қайда болдым мен, өлген соң қайда барамын деген сұрақты ешбір хайуан өзіне қоймайды ғой. Бірақ адам қойып тұр. Демек, адамның ақылы мына философия мистик деп айтады, мына ғайыптық не танымды. Жалпы бұл дүниеден тыс мәселелерінде адам ойлап тұр. Демек, ойласа, өзіне өзі сұрақ қойса, демек оған жауап таппайтын байт деген сөз. Ал енді осы сұрақты жаңа шақырмайды ғой, келдім, қайдам, қайтсам, пайдам, өлген соң не боламын. Енді осы сұрақты адам өзіне қойған кезде басқа таңнан таба алмайды ғой. Сонда Фараби айтады. Бұл мына метафизика дейді философияда. Рационалды, иррационалды деп бөледі дүниені. Қолмен ұстайсың, ұстай алмайтын ілімдер бар. Бірақ соған қарамастан адамдың болмысына қатты ықпалды ғой, иррационалды, метафизика, енді дүниеден тыс нәрсе. Сондықтан бір адам оны қиялдап ойлап тұрғаннан кейін жауап беру. Сондықтан Фараби дейді, дін адамды қиял арқылы білім береді дейді. Ал Эйнштейн өзі айтқан, маған сізге білім маңызды ма, қиял маңызды ма дегені, білім шекті. Қиял шексіз. Мені білімдеткен қиял дейді. Яғни адам бір нәрсені ойлайды, ұмтылады, ұмтылу барысында қателесуі мүмкін. Бірақ ол бірте-бірте, шәкәрім айтпақшы, құдай жоқтан бар жатады, адам бардан бар жатады. Яғни жоқтан бар болып тұрған, бірақ бізге белгісіз болып тұрған ғайыптық ілімдерді, мына гуманитарлық сала деп айтамыз ғой, рухани сала. Соны осы дүниеде мына тілдік риторика бізге алып келу үшін ол қиял арқылы жүзеге асатын мәселе. Көрген күнімде бір тыныштық жоқ дейді ғой. Сондықтан адам қалай кезде тыныштық табады? Мына дүние рационалды, мына дүние осы шақ адамды қысқан кезде адамдар неге музейге барады? Неге тарихты оқиды? Тарих өткен шақта қалды. Өткен шаққа ойлау арқылы бүгінгі шақтан қысымнан шығып кетеді. Демалады. Сол сияқты мына қысымнан шығып демалу үшін де адам ғайыптық, яғни екінші дүниелік неде ойлау арқылы мына дүниеде тыныштық табады. Көрдіңіз бе? Құранда айтады, Алланы ойламаған тыныштық табасыз. Осы жерден діни танымның адамға деген ықпалы артады.